50-ден асқан соң, дәрігер кабинетінде ең жиі айтылатын бір сөз бар. Ол әдетте былай естіледі: жас деген осы, шаршадық қой. Кейде бұл сөзді жанашырлықпен, кейде уайымшылдықпен айтылады. Бұл сөз тіпті нашар анализден де қауіпті. Өйткені нашар анализді қайталап тапсыруға емдеуге болады. Шаршау жастың белгісі емес. Шаршау ағзаның көмек сұраған дауысы. Бүгін мен Мирас Ерланұлы сіздерге шаршаудың нақты 8 себебі туралы айтып беремін. Оның ішінде 5 жасырын себебін ешбір дәрігер айтпайды, ешқандай тексеріске жібермейді. Сіз болсаңыз, жасым келді, энергиям жоқ, ары қарай шаршап өмір сүремін деп ойлайсыз. Видео соңында лабораторияға барып нақты тапсыратын анализдердің тізімін беремін. Егер сіз таңертең тұрғанда энергияңыз жоқ болса, шаршап, кеш батқандай күйде болсаңыз, бұл кәрілік емес. Бұл ағзаңыздағы тапшылықтың белгісі. Бұл тапшылықты өзгертуге болады. Ендеше жас деген үкімді өшіріп, денсаулықты қалпына келтіруді бастайық. Бірінші, В12 витамині. 50 жастан асқан соң, асқазан жасушалары тұз қышқылын жастық шаққа қарағанда 2 есе аз өндіреді. Бұл табиғи физиология. Бірақ тұз қышқылы жетіспесе, В12 витамині тамақтан бөлініп шыға алмайды. Сіз оны жейсіз, бірақ ағзаңыз оны сіңіре алмайды. В12 витамині бұл жай ғана қуат көзі емес. Бұл жүйке талшықтарының оқшаулағыш қабаты, изоляциясы. Онсыз жүйке сигналдары баяулайды, шатасады, жоғалады. Басты белгілері: бастағы тұман сезімі, қол-аяқтың үйіп шымылдауы, ұйқыдан кейін кетпейтін шаршау. Дәрігерлер көп адамдарға жалпы В12 анализін тағайындайды. Бұл дұрыс емес. В12-нің тапшылығын білу үшін сізге галотрансқобаламин анализі керек. Бұл жасуша деңгейінде жұмыс істейтін белсенді В12. Егер ол тен төмен болса, дефицит бар деген сөз. Екінші, қалқанша безі. Қалқанша безі мойныңыздағы салмағы небәрі 20 грамм болатын, пішіні көбелекке ұқсайтын кішкентай мүше. Ол бүкіл ағзаның метаболизмін, жүрек соғысын, дене температурасы мен энергия деңгейін реттеп отырған нағыз бас дирижер. Көп жағдайда дәрігерлер тек тиреотрокты гормон анализін тағайындайды. Егер ол норма шегінде болса, сізді саусыз деп үйге қайтарады. Бірақ бұл үлкен қателік болып саналады. Тиреотропты гормонның қалқанша без бөліп шығармайды. Оны мидағы гипофиз безі бөледі. Тиреотропты гормон бұл тек бастықтың бұйрығы. Бастық бос кабинетте жұмыс істеңдер деп айғайлап жатуы мүмкін. ТТГ нормада. Бірақ кабинеттегі қызметкерлер Т4 және Т3 гормондары шынымен жұмыс істеп жатыр ма, әлде үстел үстінде ұйықтап жатыр ма, оны ешкім тексермеді. Қалқанша безінің жұмысын білу үшін тиреотропты гормоны мидың бұйрығы. Бос Т4 қалқанша без бөлетін негізгі гормон, яғни жұмысшы. Бос Т3 ең белсенді энергия гормоны. Шаршаудың нақты себебі көбіне осы гормонның жетіспеушілігінде жатады. ТПО-ға антиденелер бұл иммунитеттің өз қалқанша безіңізді зақымдап жатпағанын анықтайды. Нақты мысал келтірсем, 57 жастағы Арман аға маған келіп, Мирас, шаршадым, дымым қалмады деді. Оның бұған дейінгі тапсырған анализі лаборатория бойынша норма, қалыпты болған. Бірақ біз толық панельді тексергенде Т3 деңгейі тым төмен, ал ТПО-ға антиденелер нормадан 2 есе жоғары болып шықты. Диагнозы: Хашимото тиреоидиті. Қалқанша без жұмыс істеп тұр, бірақ соңғы деммен өз-өзін жеп жатыр. Тиісті коррекциядан соң 10 аптадан кейін Арман аға өзінді 10 жылға жасарғандай сезінем деп оралды. Үшінші, ферритин. Гемоглобин. Бұл ең соңғы шек. Гемоглобин төмендегенше ағзаңыз шаштан, тырнақтан, бұлшықеттен темірді тартып алып, қандағы деңгейді ұстап тұрады. Гемоглобин үстелдегі нан болса, ферритин қоймадағы ұлттық қор. Үстелде нан бар, яғни гемоглобин норма, бірақ қойма бос. Ферритин төмен болса, ағза аштық режиміне көшеді. Лабораторияда норманы 10-нан бастап жазады. Бірақ тәжірибеде ферритин 50-ден төмен болса, бұл тіннің демікпесі. Шашыңыз түсіп, баспалдақпен шыққанда деміксеңіз, ферритинді тексеріңіз. Төртінші, ұйқы апноэсі. Сіз естімейтін үнсіз қауіп. Түнде тынысыңыз сағатына 30-дан 60 ретке дейін тоқтауы мүмкін. Әр үзіліс 10 секундқа созылса да, ми оттебі жетпеген соң оянып кетеді. Сіз 8 сағат ұйықтадым деп ойлайсыз, бірақ миыңыз үшін бұл 4 метр биіктіктегі альпинистің күйімен тең. Ұйқы апноэсі. Артық салмағы барлар, мойны жуан еркектер және темекі шегетіндерде жиі кездеседі. Белгілері:
Ауыздың кеуіп оянуы, таңертеңгі бас ауруы, күндіз отырған жерде ұйықтап кету. Түнде саусаққа пульсоксиметр тағып ұйықтаңыз. Сатурация 90-нан төмен түссе, бұл сомнолыққа барудың нақты себебі. 5. Дәрі-дәрмектер. Энергияның үнсіз ұрлары. Кейбір дәрілер сізді емдегенімен энергияңызды ұрлайды. Мысалы, статиндер холестеринді түсіреді, бірақ басқа ферменттерді, жасуша энергиясын блоктайды. Бета-блокаторлар қысымды реттейді, бірақ жүректің жүктемеге жылдам жауап беруін тежейді. Асқазан дәрілері тұз қышқылын жойып, B12 мен магнийдің сіңуіне кедергі жасайды. Дәріні өз бетіңізбен ешқашан тастамаңыз. Дәрігеріңізге барып, бұл дәрілердің қайсысын азайтуға болады, деп міндетті түрде ақылдасыңыз. 6. Митохондрия. Жасушалық электр станциялары. Жасуша ішінде энергия өндіретін митохондриялар бар. 70 жасқа қарай олардың белсенділігі 30%-дан 50%-ға дейін төмендейді. Оларды ояту үшін 3 нәрсе керек. Q10, магний және D витамині. Магний жетіспесе, бұлшық ет тырысады, ұйқы бұзылады. D витамині бұл тек сүйек емес, бұл митохондриялардың реттегіші. 7. Қанттың жасырын тербелісі. Аш қарынға қант 5/1 болса да, сізде инсулин резистенттілігі болуы мүмкін. Түстен кейін ұйқы қысса, бұл қанттың секіруі мен инсулиннің күрт артуының белгісі. Кәдімгі қант анализіне сенбеңіз. Сізге инсулин мен қанттың қатмасы, индексі және гликерленген гемоглобиннің соңғы 3 айдағы орташа қант анализі керек. 8. Бұлшық ет. Саркопения қаупі. 30 жастан кейін адам жылына жарты килограмм бұлшық ет жоғалтады. 60 жаста бұл 10 килограммға жетеді. Бұлшық ет қантты жағатын негізгі пеш. Бұлшық ет азайса, энергия да азаяды. Ақуызды, белокты жеткілікті мөлшерде жеңіз. Килограмм салмағыңызға 1-2 грамм ақуыз бұл бүйрекке қауіпті емес. Бұл сіздің бұлшық етіңіздің аман қалуы. Егер әрдайым шаршап, энергияңыз болмай жүрсе, дәрігерге барып, осы анализге жолдама сұраңыз. Осы тізімді жазып алыңыз. Галатранскобаламин, белсенді, B12, ТТГ немесе тиреотропты гормоны, БОС-Т4 және БОС-Т3, ТПО-ға антиденлер, ферритин, хома индексі, гликерленген гемоглобин, D витамині, магний, эритроциттердегі немесе жалпы. Егер дәрігер бұл не үшін деп сұраса, менің ағзамда қандай процестердің дұрыс жүріп жатқан білуге құқығым бар деп нық айтыңыз. Сіздің денсаулығыңыз өз қолыңызда. Күнделікті әдетке айналдыратын 5 нақты қадам туралы сіздерге айтқым келеді. Ол ақысыз, дәрісіз, ертең таңертеңнен басталатын нақты қадамдар. 1. Таңғы ас ақуызбен. Колбасалы бутерброд емес, 2 жұмыртқа, сүзбе, аздап балық. Ақуыз таңертеңнен энергияны бүкіл күнге береді. 2. Күнде 10 000 қадам немесе кемінде жарты сағат жаяу жүру. Бұлшық ет жүктемеден өседі, басқа жол жоқ. 3. Түнгі сағат 11-ге дейін ұйықтаңыз. Түн ортасына дейінгі әрбір сағат ұйқысы кейінгі 2 сағаттан бағалы. Бұл ұйқы гормондарының физиологиясы. 4. Сұйық қантты алып тастаңыз. Шырындарды, газды, сусындарды, стаканда тәтті шайды. Тәтті жалпы емес, сұйық қант. Кербелісті ең кез жылдамдатады. 5. Дәрігеріңізбен бірге дәрі тізімін қарастырыңыз. Өзіміз емес, бірге. Қай дәріні ары қарай ішуге болады, ал қай дәріні алып тастауға болатын туралы ақылдасыңыз. Нәтижесінде 1 айдан кейін жалпы тонус жоғарылайды. Таңертеңгі тұман кетеді. 1-2 айдан кейін бүкіл күнге энергия оралады. 3 айдан кейін бас тартқан нәрселерге оралатындарыңызды байқайсыз. 50-ден кейінгі шаршаушылық жас үкім емес. Бұл ағзаңыз сізбен сөйлесетін тілі. Сіз 30, 40, 50 жыл басқаларға күтім жасадыңыз. Енді өз кезеңіңіз. 9 анализ, 5 қадам, 3 ай. Энергияның оралуы, шаршаудың басылуы, тіршіліктің оралуы. Видео пайдалы болса, лайк басыңыз. Өзімізді күтіміз. Сау болыңыз.